Бүкіләлемдік көрме өткізу кең мүмкіндік. Ол тауар айналымы мен өндіріс көлемін ұлғайтып, өзге елдермен ынтымақтастықты арттыра түседі. Ал арнайы салынған сәулет нысандары көрме өткеннен кейін де қаланың, тіпті бүкіл елдің туристік нышанына айналады. Оған мысал ретінде Париждегі атақты Эйфель мұнарасы немесе Брюссельдегі Атомиумді келтіруге болады. Бұл алып нысан 1958 жылы экспо көрмесіне арнайы салынған еді. Брюссельдің мақтанышы саналатын атомиум 1958 жылы бүкіләлемдік экспо көрмесіне арнайы салынған. Бұл темір атомның 165 миллиард есе ұлғайтылған үлгісі. Атом энергетикасын бейбіт жағдайда пайдаланудың символына айналған. Қазір мұнда көрме, мейрамхана және балаларға арналған алаңдар жұмыс істеп тұр. Оны жылына 600 мың адам тамашалау үшін арнайы келеді. Монументтің басына лифтімен көтерілсеңіз, Брюссель ғана емес, қиыр шеттегі басқа шағын қалалар да мұнартып көрінеді. Бұл жер туристер үшін өте құнды. Бельгия мәдениетінің нағыз орталығы саналады. Мұнда сәулет жетістіктерімен заманауи өнер туындылары қойылған. Сәулетші Андре Ватеркенің жобасы бойынша 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейінгі алғашқы көрме құрылысына 5000 жұмысшы тартылған. Атомиумның биіктігі 102 метр, салмағы 2,5 тонна болады. Мен Германияда дүниеге келгенмін, қазір Дубайда жұмыс істеймін. 55 жыл өтсе де, бұл құрылыс нысаны күні бүгінге дейін саяхатшылар үшін қызығушылық тудыртып отыр. Ендігі көрме 2017 жылы Астана қаласында өтеді. Қазақстан нарығы қарқынды дамып келеді. Оны Біріккен Араб Әмірліктері арасында қарым-қатынастан ақ байқауға болады. Бүкіл әлемдік көрменің сіздердің елде өтуі ғылыми жетістіктерді көрсетіп қана қоймайды. Сонымен қатар, ол Қазақстан экономикасын дамытуға серпін береді. Мұндай деңгейдегі көрмеде дүние жүзі бір жерге жиналады. Ал салынған ғимараттар мен құрылыс нысандары елдің мақтанышына айналады. Мен Астанада болатын экспо 2017 көрмесін сәтті өтуіне тілектеспін. Экспо бұл жетістіктер мен болашақ технологиясының көрмесі ғана емес. Сонымен қатар ауқымды мәдени бағдарлама. Бүкіл әлемдік көрме кезінде ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін 3000-ға жуық түрлі іс-шара ұйымдастыру жоспарланған. Елордада өтетін көрмеге әлемнің 100-ге тарта елі қатысады деп күтілуде. Гүлмайра Қуатбайқызы, Руслан Бақтыбекұлы, Бельгия.